Жолаушылар тасымалы саласына жауапты шенеуніктер рейд жұмыстарын жүргізуде. Олар тұрғындардан толасы түскен шағымдардан соң қоғамдық көліктердің қызмет сапасын майшаммен қарамақ. Алия Шаутубаева балалармен бірге аялдамада 7-ші автобусты 50 минут күтіпті. Салдарынан Алияның балалары сабақтарынан қалып қойған. Оңтүстік шығыстан қала орталығына тіке қатынайтын жалғыз қоғамдық көлік таңның атысы кештің батысы лық толы. Конечно, мы вчера очень сильно замерзли. Әрине, кеше біз қатты тоңып қалдық. Менің бұл жайтқа көңілім толмайды. Мен бірден Арманға звондадым. Олар шыдамдылық танытқандарыңызға рахмет деп жауап берді. Бір автобусты 50 минут қалай күтуге болады? Жүргізушілеріміз жоқ деп қысқа қайырдым. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары тұрғындар көбіне 7-ші және 07-ші маршрутқа шағым айтады дейді. Сонымен қатар кешкі уақытта басқа маршруттарда да автобус жетіспей жатады. Жауаптылардың сөзінше олар күнара рейдке шығып отырады. Ереже бұзған жағдайда автопарк қызметкерлері жауапқа тартылатындарын жеткізді. Бүгінде автобустардың жұмыстарын бақылап баға бермекшіміз. Кейін сараптама жасап тиісті шаралар қолданатын боламыз. Мүмкін жаңа графиктер қосамыз. Пришахтинск елді мекенінің тұрғындары кешкі 8-ден соң үйлеріне жолдан көлік тоқтатып жетуді әдетке айналдырған. Автопарктер сапасыз жұмыстар үшін тұтынушыларынан айырылуда. Шенеуніктер адамдарды 200 теңгеге тасып жүрген жеке көліктердің иелерінің қадамы заңсыз деп отыр. Алайда сағаттап сарылатын жолаушы болса, өзіндік таңдау жасауға мәжбүр. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5-ші арна.